Бай ақан және кедей ақанның таны. Бай ақан ұйқысынан тұра сала, төсегінің барлығын жинап шықты. Ал кедей ақан әлі ұйқыда. Бай ақан жуынып, киініп алып, есік алдына шығып, ауладағы жұмыстарын жасауға кірісті. Ең бірінші кезекте үйіндегі тауықтарына жемін шашуға кірісті. Бай ақанның үй жануарларға деген мейірімі өте ерекше. Ал кедей ақан болса әлі де қорылдап үйде жатыр. Бай ақан есік алды қарға көміліп қалғанын көріп, қолына күректі алып, үйдің алдын тазалауға кірісті. Бай ақанның ұстанымы еңбек бәрін жеңбек. Ал кедей ақан ұйқысынан енді оянып, қолын телефонға соза бастады. Ал бай ақан болса, үйдің алдында жиналып қалған қоқысты жинап, қоқыс жәшігіне апаруға кірісті. Бай ақан ауладағы барлық жұмыстарын бітіріп, үйге кіріп, жуынып, таңғы асын іше бастады. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарнын тіленбей. Ал кедей ақанды анасы таңғы асқа шақырды. Балам, жүр, таңғы ас ішеміз. Ол таңғы асқа қуана-қуана тұра бастады. Өкінішке орай өз төсегін жинаған да жоқ. Ал сен, балақай, кімнің өмірін таңдар едің?